Атырау облысы Құрманғазы ауданында 4 ауылға апаратын жалғыз жол көп жылдан бері жөндеусіз жатыр. Ушыққан мәселе Ақкөл, Ғизат Әліпов, Жыланды, Қиғаш елді мекендерінде өткір. Өткен жылы жасалған жобаға сай 43 километрге асфальт төселуі тиіс еді. Алайда қазір 4 миллиард 200 миллионға бағаланған жұмыс басталмай жатып тұралап қалды. Оған жобадағы кемшіліктер себеп. Әзірге 400 миллион теңге жолды тек тегістеуге кеткен. Жергілікті билік 2 жылда аяқтаймыз деп сөз беріп отыр. Бірақ жылдар бойы жол қиындығын көрген халық бұған сенбейді. 95-тен бері салынады деген жол әлі салынған жоқ. Жаңбыр күндері өте қиын. Қатынас тоқтайды, жүре алмаймыз, балшық болады. Жобада бір кейбір кеткен кемшіліктер бойынша жұмыстар жасалып жатыр. Сол шешілгеннен кейін қайта жұмыстар жанданатын болады бұл жерде. Кейбір мәселелер сімеде де қаралмай алған мәселелер болды бұл жерде. Бұл жобаны жасаған Атырау облысы жол басқармасы соларға хат жолдадық.